16 жасқа толған балаларға арналған. Судьяларды қиын да қатаң сынақ күтіп тұр. Қыркүйек айында мәртебелі лауазым иелерінің қызметтік сапасына баға беріледі. Қаншалықты әділ болатынын уақыт көрсетер, бірақ жаңа жүйе бойынша жоспардағы 434-ті түгел сұхбаттан мүдірмей, сынақтан сүрінбей өтуі иықталай. Өткені жоғары сот төрағасы Жақып Асановтың өзі сот жүйесінде кездейсоқтар әлі де бар деп ақиқатын ашық айтып отыр. Ал 2,5 айдың ішінде аудандық соттардың 80% осы бағалаудан өтуі керек. Жалпы сот жүйесінің ең бір солқылдақ тұсы. Жоқ, дұрысы, баланың еңбегінде ең нәзік тұсы осы кадр мәселесі. Жарты жылдың өзінде теріс қылықтар үшін елімізде 20 судья қызметінен қуылыпты. 8 судьяның үстінен қылмыстық іс қозғалған. Әділ төрелік етеді деп сенген серкелеріміз. Армағайын эфирде заң сөйлейді. Бүгін көретіндеріңіз. Нысанаға дөп тиді. Жоғарғы сот төрағасы Жақып Асанов сын садағын кімге көздеді? Судьялық кадрға. Жемқорлық ауыздықталмаған қоғамда судьяға адал болу қиын ба? Мен сіздерге мойындайын, әріптестер. Жақып Асанов маған көмектесіңізші, судья болуға десеңіздер, мені қолымнан қазір келмейді. Заманға жаман күйлемек, заманы оны илемек. Біздің судьялардың иммунитеті мәке-сәке деген өтініштерге қарсы тұралама. Мен айтам ғой кейде, әй, сені ойласаңдар, бізде заңға сүйеніп шешім қабылдаймыз. Сыр сұхбат. Қытайдан заңсыз жұмысшылар әкеліп, өздеріне қамқорлық ету үшін лауазым иесіне ауыз бастырық берген қытайлық азамат пен оның аудармашысына қандай шара көрілді? Жездесін пышақтап өлтірген үшін 23 жастағы сотталушы 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Оң қолымен алып ойдым. Сот жүйесінің баланың еңбегінде осал тұсы кадр мәселесі дедік қой. Негізі дәрігерлер жаңа туған сәбидің еңбегіне қарап, қай жер ауырып тұрғанын дөп басып айтады. Ол бүлкілдеп тұрса қорқуға негіз жоқ, керісінше баланың қан айналым жүйесі жақсы жұмыс істеп тұр деген сөз. Ал судьялық кадр мәселесіне келгенде, үлбіреген еңбекті қатайтпаса, ендік жерде олардың халықтың сенінен шыға қоюда екі талай. Неліктен сот мемлекет мүддесін жеке тұлғадан жоғары қояды? Судьялық кадрлар әлсіз болса, суперзаңдар бізге көмектеспейді. Сенімділік болмаса, өз-өзімізді қинамай босатуымыз керек. Біліксіз кездейсоқ заңгерлерге судья болуға жол жабылды. Соңғы уақытта жоғарғы сот төрағасының кейбір пікірі халықтың көкейіндегісімен өзектес болуда. Сонысымен құнды. Сот жүйесіне революция жасай қоймаса да, қарашаға жақын батыл бастамаларды енгізуге ұмтылысы анық аңғарылады. Сот төрелігін жүзеге асыру қорытындысы қаралған кеңесте де еліміздің бас судьясы өткірде өзекті мәселелерді күн тәртібіне шығарды. Бір ерекшелігі тартылған сын садағы тура нысанадағы өздеріне көзделді. Асановтың қорамсабында кілең ыңғайсыз сұрақтар. Сот неге құқық қорғау органдарының жетегіне ерет, неге ақшасы неге өкесі барлар судья болады, неліктен сотта айыптау көп, ақтау үкімдері сирек қабылданады, сот жүйесі қашан біліксіз кадрлардан арылады. Сот жүйесінің ең басты мәселесі, бірақ проблемасы бар деп айтатын болсақ, ол судьялық кадрлар. Биылға дейін судьялыққа мықты заңгерлер ұмтылмайтын. Неге ұмтылмайтын? Өйткені біздің бар қиыншылығымызды біледі. Жалақымыз төмен екендігін, жүктеме көп екендігін, тіпті прокурорлар да, адвокаттар да, басқа заңгерлер де сотқа келгісі жоқ. Сонда әрине сұрақ туады. Мынау конкурстарға қатысып атқандар кімдер олар деп? Судья боламын деп. Олардың басым көпшілігі соттағы техникалық қызметкерлер. Сот қатшылары. Жаңа айттым, мықтылар барғысы келмейді, бармайды. Ал бірақ сол конкурсқа түскендердің арасынан біз біреулерді алуымыз керек. Вакансия көп. Екінші жағынан, сол қиыншылықтарға шыдамай,
жасы зейнетке жетпесе де, өз еркімен кету көп болды. Былтырдан бастап, судья болу бұрынғыдай оңай емес. Өйткені үміткер, кейстік тапсырманы шешу керек, эссені жазу керек, психотесті өту керек, тесттен өту керек. Сондай-сондай бір неше өзінің сатылары бар, соның барлығынан өтіп, сосын өтіп болғаннан кейін жоғары соттың 7-8 судьяларының алдында арнайы интервьюден өту керек. Ол да жай шаруа емес. Мен сіздерге мойындайын, әріптестер. Маған келіп біреу сұраса қазір, Жақып Бажманұлы, маған көмектесіңізші, судья болуға десеңіздер, мені қолымнан қазір келмейді. Неге? Өйткені мынау қазіргі біз жоғары сот кеңесімен бірге жасаған жүйе ондай мүмкіндікті маған бермейді. Ал енді біреуді алып, судья қылып өткізу үшін ана 15-20 адам бар. Соған сол неге тексеріске қатысты, солардың барлығы біліп отырады. А қай бетіңмен сұрайсың олардың барлығынан? Әрине, сондықтан ондай өтініштерде қазір тыйылды. Өйткені барлығы түсінеді. Әділ, ашық мүмкін емес. Білім керек, біліктілік керек, ұмтылыс керек, деңгей керек. Сонымен соттар сапасын бақылаудың жаңа жүйесі 3 модульден тұрады. Яғни судьялар кезеңдік бағалаудан өтеді. Сот актілеріне үнемі мониторинг жасалады, сот білімін жетілдіруде жаңа тәсілдер қолданылады. Тоқ етері 2020 жыл сапалы сот төрелігі жылының бастауы болады, деді Жақып Қажманұлы. Оған Республика Президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың сабақтастық, әділдік, өрлеу атты сайлау алды тұғырнамасы мықты драйвер болмақ. Тұғырнамада ұлтына, діни нанымына, мүліктік жағдайына қарамастан, барлық азаматтардың құқығының теңдігі туралы конституция қағидасы менің жұмысымның басты бағдары делінген. Жалпы, сотты жаңғыртамыз десек, қолға алатын ең басты мәселе, ол тағы да айтам, судьялық кадрлар. Осы проблеманы түбегейлі шешпесек, ешбір заңда, ешбір мықты сот реформасы да ешқандай жағдайды, нәтижені бермейді, жағдайды түзелмейді. Жоғарғы соттың алқалы жиынында атқарылған шаруаны түзіп, жарты жылдықты жылы қорытындылай салуға да болар мет. Сын айтса, талағымыз тарс айырылатын заманда елдің бас судьясы жабулы қазанның қақпағын ашты. Бұл бұрқ ете қалған шындық. Нұр-Сұлтан, Алматы сынды қалаларға кейбір басшылық қызметке тағайындалу бойынша сот жүйесінің ішінде әділдік болмағаны айтылды. Осы жиында сондай-ақ Жақып Асанов журналистердің сауалдарына жауап берді. Соның ішінде заңсыз шерулер туралы сөз болды. Бәріміз хабардармыз. Осы соңғы уақытта рұқсаты жоқ митингтер көбейіп кетті. Ал енді ол заңсыз. Ол туралы бас прокуратураны, ішкі істер министрлігінің басшылығы, солардың барлығы күнделікті біздің құлағымызға құйып отыр осыны. Естімеген адам жоқ. Бәріміз жақсы білеміз. Айтып жатыр, анау неге ондай митингке баруға болмайды? Ондай митингтің арасына кіруге болмайды? Оның жанында болуға болмайды? Неге? Өйткені ол заң бойынша қатысты, жанында болса да сол азамат қатысты деп дәрежеленеді. Бірлік берекені кетірер ішкі дау жанжалды, барымта сырымтаны тыйып, елді ынтымақта ұстау мақсатында бір бағытта игілікті іс қимыл жасалса, сыртқы күштерде айбарымыздан сескенбес пе еді. Бұл енді бөлек әңгіме. Әзірге айтарымыз, заңның үстемдігімен әділ сот жүйесін қалыптастыру жолында мәртебелі лауазым иелерін қыруар шаруа күтіп тұр. Қызылорда қаласының нөмірі 2-ші сотында жарты жылда қаралған істер бойынша 251 адам бас бостандығынан айырылды. Сотталғандардың тізімін Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкеріне пара бермек болған қытайлық азамат пен оның аудармашысы бастап тұр. Олар Қытайдан заңсыз жұмысшылар әкеліп, өздеріне қамқорлық ету үшін лауазым иесіне ауызбастырық ұсынған. Пара берген үшін бас бостандығынан айыру жазасына Қытай азаматы Сибу мұнай компаниясының бас директоры бас бостандығынан айырып, және оның аудармашысы соның арқылы пара берген үшін екеуі де бас бостандығынан айыру жазасына тағайындалды. Үкім күшіне енген жоқ, қалайда апелляциялық қаралады.
367 бабының 3-ші бөлігімен лауазым тұлғаға пара берген үшін сотты болып отыр. Бармақ басты көз қысты әрекеттер үшін жыл басынан бері 14 адам жауапқа тартылса, 4-ші сотталып тынды. 4-ші ішінде 2-ші ішкі істер департаментінің орынбасары мен жедел уәкіліне бас бостан айыру тағайындалды. Айтап кететініміз, бұл қылмыстық іс бойынша үкім заңды үшін енді апелляциялық сатыда қаралып, бірінші саты, екінші соттың үкімі заңды негізі деп өзгеріс қалдырылды. Қазіргі таңда екі сотталушы өзінің жазасын өтеуге орындалуға кетіп бара жатыр. Ішкі істер департаментінің орынбасары Төлебаевқа 6.5 жыл бас бостан айыру жазасы тағайындалды. Жедел уәкіліне 6 жыл бас бостан айыру жазасы тағайындалды. Елді елең еткізген тағы бір жайт: пәтерлерді тонап, алтын, ақша, киім-кешек, басқа да тұрмыстық заттарға қарық болған жүкті әйел көп эпизодты істі қарау барысында уақытша ұстау абақтысында босанып алды. Ол бір емес бірнеше рет ірі мөлшерде ұрлық жасаған үшін 3 жылға бас бостандығынан айырылды. Ауырлығымыз көп эпизодтық ұрлық жасаған үшін сотталушы күзетпен ұсталған. Сотқа келетін алдында сол бас бостандығының мекемесінде жүкті болып жүріп босанған. Бірақ алайда ол істі қарауға кедергі келтірмейді. Екі жолы бар: сотталушы сотқа келмеуге құқысы бар, келмей менің қатысуымсыз қарау, бірақ ол өзім қатысамын деп айтқаннан кейін, босанғаннан кейін, бір аптадан кейін қылмыстық іс қаралып, жәбірленушілердің барлығы келіп, ешқандай мүлік қалпына келтірмеген ескере отыра, көп эпизодтың ескере отыра, сол бас бостандығынан айыру жазасына тағайындалды. Ішімдікке сылқия тойып, көршісінің 10 тауығы мен 7 үйрегін ұрлаған саяжайдың қос тұрғыны да тиісті жазасын алды. Ал облыстың қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында осы мерзімде жан түршігерлік ең ауыр қылмыстар қаралды десек, артық айтқандық емес. Бір ғана мысал: қызғаныштан сүйіктісінің басын кесіп алған жігітке қатысты сот процесі әлі күнге ел аузында жүр. Жас балаларды азғындық жолға түсіру, нәпсіқұмарлық сипатындағы зорлық-зомбылық, қорқытып алу, есірткіге қатысты қылмыстар, айуандық пен адам өлтіру. Жыл басынан бері облыстың қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотына осы санаттар бойынша 23 қылмыстық іс түскен. Соның ішінде әкесі баласын, ер жігіт сүйіктісін, танысы бөтелкелесін, енді бірі көңілдесін өлтірген деректер бар. Ал күні кеше тағы бір қылмыстық іске нүкте қойылды. 23 жастағы сотталушы өзінің жездесін пышақта өлтірген үшін 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Сағат 5-де осы жерде жатқан болатын, ұйықтап отырған болатын. Ұрыс ана жақта болып жатқан, сол жаққа қарай шықтым. Апа жезде арасындағы жанжалға ұйқылы ояу күйде араласқан сотталушы жездесімен төбелесуге дейін барады. Жаға жыртысып жүріп, пышаққа жармасады. Оң қолымен алып ұрдым. Сонымен бітті. Тергеп тексеру барысында марқұмның Өзбекстан азаматы екені анықталды. Ол ел аумағында заңсыз жүрген болып шықты. Қазақстан азаматшасымен заңды некеге де тұрмаған, бірақ араларында 4 баласы бар. Көші-қон саласындағы заңнаманы бұзған үшін ол былтыр мамыр айында шекара шегінен әкімшілік жолмен шығарылып жіберілуі тиіс болған. Алайда құзырлы орган қызметкерлері өз міндетіне салғырт қараған. Қаулының орындалуы Жаңақорған аудандық полиция бөліміне жүктелген. Аталған орган қаулыны дер кезінде орындамау салдарынан шетел азаматы болып табылатын жәбірленуші Қазақстан Республикасының аумағында 1 жыл көлемінде заңсыз жүрген. Қызылорда облысының полиция басқармасының назарына жекеше қаулы қабылданды. Онда Жаңақорған ауданының полиция бөлімімен орын алған кемшіліктер, яғни біріншіден мына дер кезінде соттың қаулысын орындамау. Ал қанды оқиға болған күні жәбірленуші аудан орталығындағы кафелердің бірінде ішімдік ішкен. Талдау көрсеткендей, талай адамның түбіне жеткен сол қуарақ. Енді жәбірленушінің өзі ірі денелі, оған өзінің әлі келмейтінін біліп, сотталушы дәліз бөлменің терезе алдында тұрған пышақты алып, оның өміріне, маңызды органына 2 мәрте ауыр дене жарақатын салады, одан кейін жеңіл жарақаттар салады. Соның салдарынан мына жәбірленушінің оң кеудесі, яғни жүрек тұсынан салынған пышақтың салдарынан көп қан кетеді,
осылайша енді оқиға орында ол қаза табады. Іске төрелік етуші судьяның пікірінше, бұл қылмыстың алдын алуға болар еді. Заңды некеде жоқ азаматша үйіндегі болып жатқан жанжалға байланысты полиция бөлімін полиция қызметкерлерін шақыртқан. Алайда енді сол уақытта мына кімнің өзі, жәбірленушінің өзі үйден кетіп қалған. Полиция бөлімінің өзі одан арыз алуды тиіседі негізі. Қайтып полиция бөліміне қоңырау шалыңыз деп кетіп қалған. Енді мүмкін сол кезде алдын алғанда қайғылы оқиға орын алмас беді. Айта кететін жайт, қудалау органы тексеріп, прокуратура айыптап келгенімен қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында ақтау үкімі шыққан деректер аз емес. Жуырда тағы бір қылмыстық іс бойынша ақтау үкімі қабылданды. Яғни бұл қылмыстық кодексінің 124-ші баптың 3-ші бөлігіне сәйкес айыпталушы елуге қатысты қылмыстық іс бойынша қылмыстық бұзушылық құрамы болмауына сәйкес азамат елуге қатысты ақтау үкімі қабылданған. Бұл көрсеткіш облысымыз бойынша қазіргі таңда 15 ақтау үкімі қабылданса, оның ішінде 10 үкім қылмыстық істер бойынша, 5-еуі теріс қылықтар бойынша ақтау үкімдер қабылданған. Бұл көрсеткіш облысымыз бойынша өткен жылмен салыстыратын болсақ, былтырғы жылы 6 айында 22 іс бойынша ақтау үкімдер қабылданса, оның ішінде 19 қылмыстық істер бойынша, 3-еуі теріс қылықтар бойынша ақтау үкімдер қабылданған. Ақтау үкімдерін арттыру үшін сот жүйесін ізгілендіру қажет ақ. Жоғарғы сот төрағасы Жақып Асанов бұл ретте айыптау актісімен қорғаушы тараптың дәлелдемелерін бір мезетте ұсыну керек деген ойын айтудай ақ айтып келеді. Бұл арманы құқық қорғау органдарының тарапынан әзірге мақұлдана қойған жоқ. Дегенмен жазықсыз жапа шегушінің обалы мен сауабының болатындығы хақында қоғамда қызу талқылануда. Халық арасында сот болсын, кез келген құқық қорғау органдары болсын, оларға деген сенім төмен деген, оны жасыратын түгі жоқ. Сенім бар, өйткені қазір жастар келіп жатыр, жастар бәрі әділ шешіп жатыр, мен сенемін, қазір сотқа сенім бар. Жүйе қазір заң жағы өзгеріп жатыр ғой, мына адвокаттарға да заң қабылдап жатыр. Қазір бәрі, мен ойлаймын, заңда деп, бәрі заң шешіледі деп. Сервис бар екені бар, әділдік бар жерде бәрі де болады, негізінде әділдік бар. Тақырыптың тоқ етерін абайдан асырып айта алмаспыз. Ол былай дейді: әркімді заман сүйремек, заманды қай жан билемек, заманға жаман күлемек, заманы оны илемек. Қазіргі заманның талабы судьялардың иммунитеті мәке сәке деген өтініштерге қарсы тұра алатындай қайратты болуы шарт. Біздің судьялар осы дүйден шығып жүр ма? Облыстың кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының төрағасы Қанатбек Абдуллаевтың сыр сұхбаты. Ағайын, туыс, жора жолдас бар. Бар ағайындардың арасында да. Болып жатады ғой енді. Бұл енді қазақ болғаннан кейін бәрінде де болады. Келіп жатады, ойбай, менің пәленшем еді, анаған айтып жүрмейсің ба? Түгеншем еді, мынаған танисың ғой, коллеган ғой, анаудан да білесің ба? Дегенде әңгіме туындап жатады, сосын келесің. Аға, апа, ренжімеңіздер, оларда бағасын беріп, өздері әділ шешім шығарады деп айтып жатамыз кейде. Кейбір ағайындар бар, тұрып алып түсінбейді. Ой, сен айтасың, сен айтқаның сесілады ғой. Ойлайды, сот бір мәртебе көреді кейбір ағайындар. Сосын мен айтамын ғой кейде, әй, кішкене ойлансаңдаршы, бізде заңға сүйеніп шешім қабылдаймыз. Ол заң көтермесе несін оны белден баса алмайсың. Сот саласында біраз реформалар болып жатыр ғой. Жоғарғы соттың төрағасы Асан Жақып Қазмановичтің де өзінде қозғаған біраз мәселелер бар. Қасым Жомарт Тоқаев Кемелұлының қазіргі өткізіп жатқан мәселелерінде кеше қойылған өзінде айтты, сот реформаларын арада жетілдіру мәселесі. Осы енді жетілдіру мәселесінде көбінде қазір соттарға сенімсіздік пайда болды деп жатады. Тараптардың бәрінің көңілінен шығу оңай емес. Біреуі риза болып жатады, бір жағы ренжіп кетіп жатады, ұтылған жағы. Қазақстанда өзімнің қазір істеп жатқан мынау құлада болса бойынша кәмелетке толмағандарды істер бойынша істерін қарап жатырмыз ғой. Соған келгеніме өзіммен 2-ші жыл болып жатыр. Алдында Қармақшы ауданында істедім, 4 жыл 7 ай. Судья болып істеп жатқаным 14 жыл көлемі болды.
анасы баласын құшақтап жылап зілдеп отырып, бала мен қайталамайды ондай әрекетке бармайды деп жатады. Бірақ дегенмен де заң бәрімізге ортақ. Қармақшы ауданында бір қарағым, бір осы абайсызда болғанда енді бір жігітті пышақтап өлтіріп қойды. Сонда істі қарау барысында анасының залда жаңағы қарап балаға жылап қайта-қайта неғын кезде оның дәлелдеу мәселелеріне баға беру керек болды да сол жағында. Қандай әрекеттер болды ананың. Ана жігіттің айтысында мен қорғану мақсатында болдым ғой дейді. Бірақ сол кезде дуктармен шығады, ішіп отырады да басқа бір жігіттермен ерегісіп қалады. Пышақ салатын кезде ана жігіттің қолында өзі қалтасында постоянно шаппа жүреді екен сотталушы. Сол төбелестің барысында жаңа пышақ балағын екі жерінен пышақ соғады. Ана бала сол жерде қалып ауруханаға барғаннан кейін операция соңында қайтыс болды. Мен емес қой тиіскен дейді. Сонда мен айтамын ғой, қалай сен өзің бастамасаң олар өздеріңіз бастады ма? Пышақ қайдан жүр? Пышақ менде постоянно болады. Сондағы әр нәрсеге баға беріп келетін кезде енді оңай нәрсе емес. Бір жағынан аналар да бастамшы болып тұр. Бұл да қалтасынан пышағы шығып тұр. Оған жасап отқан әрекет. Ол кезде ең бірінші жаңағы өзімнің шығару үкімім болды. Оған дейін жаңағы әкімшілік сотта іс қарап жүріп ондай қылмыстық іс қаралмаған кезін сол қармақшы ауданында қарап сол кезде бір жаңағы үкім шығарудың өзі оңай болған жоқ. Енді халықтың көзқарасы жаңа айтып отырмын ғой енді. Біреу жаңағы тарап қуанып жатса, екінші тарап ұтылып жатады деп отырмын. Бұл сатып алу дегенді мен өз басым енді білмеймін. Хан ақсұңқар болса, алтын тұғыры би болар. Ата бабамыз қалай айтқан, бүгінгі күннің билеріне түгел қара күйі жағудан аулақпыз, білікті һәм білгір. Жаным арымның садағасы деп әділ төрелік етіп жүргендері қаншама. Олардың күші жазалауда емес, қыл өтпейтін әділдікте. Ерекше сәттер таспаланған кадрлерге зер салайық. Бабамыз төмендетпей мәр төресін, ақиқатпен қорғады әр төбесін, тура биде туған жоқ деген тәмсіл айтылған сөз еместі мәртебе үшін, біздің қазақ әуелден әділдік деп, шындыққа шырақ қылған жан төресін, ендеше азат елдің ақтаңында сіздер менен әрқашан заң сөйлесін. Бүгінгі айтпағымыз осы, бітімі бар ел, бүтін.